Қайырлы кеш, құрметті теле көрермендер. Дүрмегі көп дүниеде бір-бірімізге жанашыр болып жүрейік деген тілекпен жаныңыз жадырасын бағдарламасын бастаймыз. Ал хабарымыздың бүгінгі шығарылымы жерлес композитор Құбайдолла Хивашевтің шығармашылығына арналады. Осы орайда студияға шақырған меймандарымыз бар, таныстыра кетейін. Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның әншісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Қанатқали Қожақов. Және республикалық халықаралық байқаулардың лауреаты Тарас Жауынбаев. Хош келдіңіздер. Тікелей эфирде алдымен елмен амандасып алыңыздар. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Мынау бүгінгі Құбайдолла Хивашевтің шығармашылығына арналған мынау кеште кездесіп отқанымызға мен өте қуаныштымын. Қазіргі мына жағдайға байланысты көп сахналарға шыға алмай жүрміз. Сондықтан осындай теледидардың көмегімен осы сіздермен қауышып отырмыз. Қауышып отыруға тура келіп жүр, сондықтан біздің бүгінгі кешке қош келдіңіздер. Амандықта, саулықта осылай кездесе берейік. Қайырлы кеш, құрметті Ақжайық ауданының, Ақжайық өлкесінің көрермендері, Ақжайық арнасының көрермендері, бүгінгі жергілікті композитор ағамыз Құбайдолла Хивашев ағамыздың өнерін жалпы дәріптеп отырған осы арнамызды, Ақжайық арнасын және Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның ұжым бірлескен шығармашылық кеш сәтті өтсін. Шақырғаныңызға рахмет. Жақсы. Құрметті телекөрермендер, жаңа айтқандай біздер тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Тікелей эфир телефоны экрандарыңыздың төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp нөміріне хабарлама жазыңыздар, қонақтарымызға сұрақ қойып, ақ тілектеріңізді арнаңыздар. Енді жаңадан бері айтып отырмыз, Құбайдолла ағамыздың шығармашылығына бүгінгі бағдарламаны арнаймыз деп. Ол кісі негізінен Тайпақ жерінде ұзақ жылдар мәдениет саласында еңбек еткен екен. Өздеріңіз білетін ақпаратпен толығырақ бөлісе отырсаңыздар, шығармашылығы жөнінде адамдық қасиеті туралы. Енді Құбайдолла ағай, мен музыкалық училищені бітіріп, филармонияға жолдамамен келіп, кәсіби сахнада балауса шағымызда әнші болып бастаған кезімізден білем. Ол кісі сол Тайпақта мәдениет үйінің директоры болды. Біздер қазіргідей қаладан концерт қоймаймыз. Ол кезде мынау шаруашылық есептейді, Қозрашет филармония. Автобуспен ауыл-ауылды аралап сол концерт қойып жүрдік. Сол кезде Тайпаққа барғанда әрқашанда Құбайдолла ағамыз біздерді құшағын жая қарсы алып, жағдайымыз жасап жүрді. Ол кісінің ол кезде мен әндерін білген жоқпын. Бертін келе бір күні Құбайдолла ағай маған келіп, жаңағы бір Ақжайық өлкем деген жаңа бір әнім шыққан, Қанат репертуарың алыс деп ал дегесін, соны алып Галилов деген біздерде музыкалық марқұм болды, жетекшіміз болды. Сол кісі аранжировкасын жасап, сол әнді шығардық. Сол әннің алғашқы нұсқасын бірінші орындаушысы мен болдым деп есептеймін. Енді ол ән бүкіл біздің Ақжайық өлкесіне тарап кетті. Ақжайық өлкем деген Құбайдолла Хивашев ағамыздың атындағы байқау бар. Және ағамыздың мынау мерейтой туған күндеріне қарсы жаңағыдай өткізілген концерттерде сол кісінің әндерін орындап жүрдік. Енді Құбайдоллаға өзі сондай аңқылдақ, ақ көңіл адам. Қарапайым. Қарапайым. Ол кісі туралы жақын арада осы сіздің арнадан хабар да болды. Өзінің бірге кезінде жұмыс істеген әріптестерімен отырып, жаңа осы студияда хабар өтті. Енді Ақжайық өлкем әнін тоқталатын болсақ, бұл әндің жаңағы сөзін жазған Мәлік Бердалиев деген жергілікті ақын. Мен алғашқы нұсқасын орындадым, соңынан тағы да жаңағы шумақтар қосылып, ол әнді жаңағы аумағын үлкейтті, бірақ менің орындауымдағы маған ыстығы өзімнің бір алғашқы нұсқасын орындағаным. Сол әнді сендерге бүгін орындап берерім деп ойладым. Жақсы, ендіше
әңгімемізді әдемі әнмен әрлейік кезек өзіңізде. Сол әннен бастасаңыз. Жақсы. Төгілген терден нәр алған, жақсысы көпке таралған. Жүрегі шуақ абзал жандардың ниеттерінен жаралған. Ақ жайық өлкен, ақ сақалдары ақылдың кере бастамалары. Көркеткен жерін ақ жайық өлкем, ғажайып көркем, нұрлы едің неткен мекенім менің. Жаныма жақын мидалан, жерінді жәннат қимаған. Өзімнен алыс жырақ кеткенде сен аңсау мен қиналам. Ақ жайық өлкем, ақ сақалдары ақылдың кені бастамалары. Көркеткен жерім ақ жайық өлкем, ғажайып көркем, нұрлы едің неткен мекенім менің. Жайық өлкем, ғажайып көркем, нұрлыдың неткен мекенім менің. Ақ жайық өлкем, ғажайып көркем, нұрлыдың неткен мекенім менің. Өте керемет әсерлі ән екен. Тарас, өмірін өнермен өрнектеген жан жөнінде сіз не білесіз? Енді Қойдылы ағайымыз жалпы өмірбаян енді бізге көп жерден таппадық. Көп жерден таба алмадық. Үм. Дегенмен де ол кісі мен енді былай хабарлас болдық. Ол кісі 42 жыл дүниеге келген адам. Енді жалпы 62-65 жылдары Москвада служить еткен екен. Сол жақта аккордеон жағы армияда аспабы. Жүріп аккордеон аспабын игерген адам. Содан енді бітіріп мына Тайпаққа Калмыкова дейді бұрындағы өзінің туған жері. Сол ауылға келіп мәдениет үйіне орналасып сонда екі ансамбль құрған екен. Сол жерде жүріп жағы эстрадный толқын деген ансамбль болған және халықтық мынау жайық сазы деген ансамбльдер болған екен ол кісінің. Жаңа толқын деген эстрадный ансамбльмен Алматыға да барған. Алматыға барып өнер көрсеткен және ол кісінің енді заслуженный работник культуры СССР деген атағы бар екен негізі. Жалпы біздер жергілікті композитор болғанмен жергілікті адамдардың көбі тығыз мынау өнермен таныс емес. Енді бүгінгі бағдарламадан кейін бірталай қырларын білетін шығар деп ойлаймыз енді жергілікті адамдар. Енді ол кісілер жаңағы орындалғаннан енді қазір Ақжайық ауданының гимні болып саналады. Ақжайық өлкем деген. Ол кісінің енді жаңағы заслуженный работник культуры дегеннен бөлек Тайпақтың шәмшісі деген де атағы бар екен. Тайпақтың шәмшісі деп атайды екен жергілікті адамдар. Енді көптеген сондай атақтар бар ол кісінің енді. Былай қарапайым халықтың көп біле бермейтін. Жақсы, келіп түскен хабарлама бар екен. Керемет кеш өтіп жатыр, рахмет дейді. Құбайдолла ағайдың творчествосына арналған көрсетілім болғанына екі есе қуаныштымыз. Өйткені Құбес ағаны жақсы танимын, білемін, сыйлаймын. Құбес ағаға денсаулық, шығармашылық табыс тілеймін.
Сәуле Нұрғалиева есімді көрерменіміз осындай ақ тілегін арнапты. Ағамыз да тікелей эфирде тамашалап өзінің алғысын білдіріп отырған шығар. Енді Құбайдолла ағамыздың негізінен жастық шақ, туған жер, махаббат туралы әндері халық арасында кеңінен танымал. Жалпы Хибашевтар жанұясын облыс көлемі жақсы біледі десек артық айтқандық емес. Осы туралы не айтасыздар? Ұлдары да әнші. Енді негізі үлкен ұлы Омар біздерде филармонияда гастрольдік сапарда бірге жүрдік, әріптес болдық. Ол енді келген кезде мынау ол кезде ансамбль, вокалды аспаптық ансамбль бір бригада болып жүрміз. Ән қанатында Жайық толқын деген филармонияда. Сонымен Жайық толқынының да жаңағы жетекшісі болдым. Сол менің қарауыма Омар келіп әнші болды. Біздің ансамбльмен бірге гастрольдік сапармен көп жерлерді араладық. Жақсы әнші. Енді інісі Бейбітте кіші баласы. Ол да осы мәдени саласында қызмет істейді. Біздер де филармонияда бірге жұмыстас болдық. Қазір ол жастар шығармашылық орталығында жұмыс істейді. Семьясы сол жаңағы музыкалық семья деп айтуға болады. Бәрі тәрбие көрген, ағамыздың тәрбиесінен өткен, қалбінен артық бұзық сөздер, іштеңгелері жоқ. Өте мәдениетті азаматтар. Тарас, алып қосарыңыз болса? Енді қазіргі Омар ағамыз бізбен жұмыстас. Жастар мәдениет үйінде де бірге жұмыс жасаймыз. Ол кісінің енді ерекше дауысын жалпы біздің облыс көлем таниды, біледі. Біз де айтып жүреміз. Өз үйім деген әнінде сол Омардың армияда жүргенде сағынып хат жазып, сағынып жүргенде үйін сағынып жүр-ау деп Құбайдолла ағамыздың өзінің аузынан естіген әңгімем. Соны сағынып жүргенде өз үйім деген әнді сол шығарған екен. Сол Омарға арнап. Ендіше дәл қазір өз үйімді шырқап берейік. Соны шырқап берейік. Мына 86-шы 88-ші жылдары шыққан ән. Армияда жүргенде Омар ағамыздың қысқаша мәліметін сұрағанда осылай берген, тек мәліметін кішкентай қылып. Ендіше әнді тыңдайық. Әнді тыңдайық, сонда түсінікті болады деп ойлаймын. Ән айтар. Өз үйім кеңге жарық биек маған, мерекемен шаттықта сыйып тоған, бақыт тауып бияға аттанамыз. Қанат берген өз үйім сүйікті анам. Айқай өз үйім кең сарай боз үйім, етікке айтпаған халқымыз үйім. Айқай өз үйім кең сарай боз үйім, етікке айтпаған халқымыз үйім. Осы үйден тарады атағамыз, қуанышпен қауышып жатамыз біз. Қастерлейіп қашанда үйімізді, басталады әрден отанымыз. Айқай өз үйім кең сарай боз үйім, тек-текке айтпаған халқымыз үйім. Айқай өз үйім кең сарай боз үйім, тек-текке айтпаған халқымыз үйім.
жоқ ысты бізге үйіміз бар Алтын ұя жан ұя күйіміз бар Үйімізге арналған махаббат пен Шын жүректен мәңгілік сыйымыз бар Айқай өз үйім кең сарай боз үйім Деп текке айтпаған халқымыз үйім Айқай өз үйім кең сарай боз үйім Деп текке айтпаған халқымыз үйім Керемет өнеріңіз істей берсін. Келтіскен тағы бір хабарлама. Кеш жарық жергілікті өнер иелерін кеңінен насихаттау мақсатында ұйымдастырылып отырған жаныңыз жадырасын бағдарламасының ұжымына сәттілік дейді. Рахмет. Ақжайық арнасы мен киелі филармониямыздан әлі де керемет осындай бірлескен жобалар күтеміз. Құрметпен Ақмарал Серікқали дейді. Әріптестеріңіз де хабарламаларын жолдап жатыр екен. Енді Пандемияға байланысты көптеген жерлерде жұмыстар тоқтап қалды. Бірақ филармонияда қызмет өз жалғасын тапты, яғни онлайн концерттер. Бұл сіздер үшін де бір тосын жаңалық болған сияқты. Әсіресе аға буынға не айтасыздар? Иә, бұл кішкене күтпеген жағдай болды. Бірақ біздің былай күндері пандемиядан бұрын концерттеріміз мынандай көп болған жоқ еді. Мында жаңағы осы теледидар арқылы, әлеуметтік желілер арқылы жаңағыдай жұмысты жаңа жолға қойып, филармониямыз осындай бір үлкен жетістіктерге жетті. Біздер аға буындар да үйде қарап жатқан жоқпыз. Жаңа үйден жаңағы телефонға түсіріп, соны жаңағы эфирге шығарып, сондай шаралар жүргізілді. Абайға арналған жаңағы концерттер болды біздерде. Филармонияның сахнасынан да онлайн концерттер берілді. Қанатқали аға, бүкіл жалпы өнер иелеріне шабыт сыйлайтын көрермендердің қошеметі. Әрине. Ол жерде қошеметті сезіне алмайсыз. Басында кішкене бір түрлі қалып болмағасын Бұлай камераға қарап деп өлең айтып тұрған мына адамның, өнер адамының шабыттан алмайды шынын алғанда. Ол жаңа көрермен тікелей байланыс, ол өз алдына. Ол жердегі аура бөлек болады. Ол шабыттанып жаңағы халықтың пен екі ортадағы байланыс білгеннен кейін әнші қанаттанып өнерін өте жаңағы жоғары деңгейде көрсете алады. Ал енді мынада бір бағытта әркімнің өзінің ішкі жаңағы ішкі түсінігіне байланысты. Жаңағы әнді ой елегінен өткізіп, сол әннің кейіпкері болып қана жаңағы өзіңнің жеткізе аласың өзіңнің өнеріңнің биіктігін. Тарас, сіз не айтасыз? Енді басында әрине, басында бірінші онлайн концерттер бір репетиция сияқты өтетін. Шында келеміз де, тек әнді айтамыз. Одан кейін әрбірден соң уже соған үйреніп бастадық. Жаңағы эмоцияны беруге тырысып бастадық. Бірақ дегенмен де, жаңағы Қанатқали ағамыз айтқандай, толық ашылуға мүмкіндік жоқ әртістің. Халықтың қошеметіне байланысты бір шабыт танып шындайында бір тез ән болса, әрде қол қошеметке байланысты әнді айтатын едік. Енді мұнда бір бағытта жаңағы телефонға қарап тұрып әндерді айтуға тура келді. Шынында да концерттер өте көп болды. Бір мына статистикасын келтіреді. Осында бір ай жарым, екі айдың ішінде екі жылдық
та беретін концерттің көлемін берген екен. Өте көп болшымыз біздерде. Тоқтаған жоқ. Тамаша. Бағдарламаны көріп отырмын. Өте қуаныштымын. 80 жылдары Жайық толқында би тобында болдым. Ағайымыз өте керемет жан, қарапайым, мықты денсаулық тілеймін. Әсия Орал қаласынан дейді. Тағы бір хабарлама. Кеш жарық Қанатқали ағамызға, Тараз бауырымызға сәттілік тілеймін. Екеуі де керемет дауыс иелері. Дендеріне саулық, отбасыларына амандық, еңбектеріне шығармашылық табыс. Игі тілекпен Орал саз ансамблінің әртісі Сержан Құбаев дейді. Рахмет, Сержан. Қайырлы кеш, бүгінгі кеш қонақтары Жайығымыздың мақтанышы, жаны жайсаң, өте қарапайым, талай шәкіртке дәріс берген ұстазымыз Қанатқали Қамокұлы мен Қамокұлын мақтан тұтамыз. Және ерекше дауыс иесі Тарас інімізге творчестволық табыс тілейміз. Майра Хайдарова. Маэстро Қанатқали Қамокұлына және Тарас бауырыма сәттілік тілеймін. Өнерлеріне тәнтіміз Қуаныш Кесметов деген композитор деп дәл осылай хабарлама жіберген екен. Рахмет. Рахмет. Жаңадан бері айтып отырмыз онлайн деп. Көрермендердің шапалағын, қошеметін нақты сезіне алмасаңыздар да, экранның ар жағында мыңдаған көрермендеріңіздің, тыңдармандарыңыздың бар екенін ұмытпаңыздар. Енді Тарас, өзің керемет дауыс иесі деп жаңа айтып жатыр, көрермендеріміз бағалап жатыр. Осындай жылы сөз сізге қалай әсер етеді? Мақтауды қалай қабылдайсыз? Аз естіп жүрген жоқсыз. Енді біздер кейбір адамдардың қасында жас болып көрінгенмен, сахнада жүргенімізге жалпы мен енді туғанымнан ән айтып кетірмін десем артық емес, себебі тілім шыққанда да бірінші ән айтып бастағанмын. Енді мақтауларды да естідік, былай жалпы сынауларды да естейміз. Сынды айта білетін кісілер де бар. Енді орынсыз қиратат, орынсыз сын қиратат деген де бар. Ана өнерде жоқ адамдар да кейбірде сынап қалатады. Енді оған ешқандай бір көңілім түсіп, не болмаса, қазір бір мақтауға семіріп кететіндей жағдайда емеспіз. Жалпы сынды да жақсы қабылдаймын. Мақтауды да орынды қабылдаймын. Енді өнер адамдар бар, үлкен адамдар. Сол кісілер мақтап жатса, өздерің жүрген іздері ғой, мысалы, көп білет ол кісілер. Ол кісілер сын айтып жатса, жалпы орынды. Білмейтін адамдар келіп, кейбірде неге мысалы, Затпектің әндерін неге айтпайсың, не болмаса жаңағы Төреғалидің әндерін неге айтпайсың, жаңа сол әндер жақсы деп мысалы, әртүрлі бағытта не айтады, сен сондай әндер неге айтылмайсың деген сияқты. Әркімнің өзінің таңдауы бар ғой. Сол талғамға талас жоқ. Білмейтін адамдар, кейбір өнерден құтты алыстақтау адамдар, жаңағыдай кейбірде бір айтып жатады, бірақ енді өзінің, әркімнің өзінің түсінігіндегі деңгейіндегі сұрақ қой. Жалпы оған ренжуге де болмайды, бірақ жеңіл қабылдаймын мен сынды да. Әрине, ана жаңа Тарастың айтқаны, жаңағы өнерден дилетант дейді ғой, білмейтін кісілер, бәрен сенің әнін неге айтпайсың, ана әнді неге айтпайсың дейді. Негізі кәсіби әншіге біреудің айтқан әнін қайталаған ол өзіндік кәсіби деңгейін түсіріп жібереді деп ойлаймыз. Сондықтан біздерде мына біздер өнерде кәсіби сахнада бастаған кезімізде енді кілең айтылып жүрген әндерді айтып жүрдік бәріміз де. Ол кезде енді солай болды. Ескендір Қасанғалиевтің, Нұрғисат Лендиевтің, Шәмші Қалдаяқовтың әндерін орындап жүрдік. Дегенмен де кішкене жаңағы сахналық тәжірибе жинағаннан кейін өзіңнің алғашқы орындайтын ешкім басқа сенен басқа ешкім орындамаған әндер орындау керек болды. Сондықтан біздер көбіне жаңағы біздің қалада кәсіби композиторлар болған жоқ. Сондықтан біздер жаңағы Ғұбайдолла ағамыздың жағалап әуесқой композиторлар деді. Ол кезде әуесқой деді. Қазір енді олар да үлкен деңгейге жетті. Әуесқой емес, кәсіби сияқты. Себебі әндері дейтін қазіргі техникаға байланысты өңдеу жағынан келгенде кейбір әуесқойлардың да әндері жаңағы кәсіби композиторлардың әндерінен де озып кетіп жатады. Сондықтан біздер осы Қойханның әндерін репертуарға алып жүргенімізде сол осындай өздігіміз, өзіміздің репертуарымыз болсын деген бағытта. Ендіше
тагы бир әнни тыңдайык. Казагымның ән күй еншісі деп аталады. Қанат Қалияға. Қазағымның ән күй еншісі бұл Ғабайдолла ағамыздың бір сондай философиялық әні деп айтуға болады. Бұл әнді шығу тарихы қызық. Ағамыз газеттен тауып алған осы сөзді. Авторымен таныс емес сөзін жазған ақынмен. О молда керей ұлы. Деген кісі дейді. Ол кісіні көрген жоқпын. Есімі де жазылмаған. Жазылмаған, білмейді. Ол кісімен кездесе алмадым, таба да алмадым дейді адресін. Сол ән сол дүниеге келіп, осылай шығып кетті. Кейіннен кездескен болар? Кездескен, әлі кездескен жоқпын деді. Жақындарда звондап сөйлескен, таба алмадым дейді. Ерекше жағдай? Иә, сондай қызық жағдай. Ендеше әнді тыңдайық. Жайықтың, қазақтың ән күй еншісі. Ғашықтардың аты бар, арытаза мөлдір махабаты бар. Сондықтан да ғасырлардан ғасырға ұмытылмай елешерде айтылар. Екі көздің жанар әр күйде, Қазағымның ойарманы әр күйде. Ән күйменен перзенттерін тербетті, ән күйменен гүлденеді жер беті. Ел қорғаны сұлу құшқаны батырды, сол ән күйден көрінер еркел беті. Екі көзден жанар ән күйде, екі қолдың өнер ән күйде. Қазағымның ойарманы ән күйде. Бастаған ән мен күй, жауларына қол бастаған ән мен күй. Олы Абай айтып өткен дүниеде, әнді сүйсен бұл өмірде меншесі. Екі көзден жанар ән күйде, екі қолдың өнер ән күйде. Қазағымның ойарманы әр күйде. Кем жазира шіркін байтақ даламай, ел қорғаны жер қорғаны бабамай. Ақтабанды шұбырынды кезінде, қымыздың салған әні ерім ай. Екі көздің жанар әр күйде, екі қолдың өнер әр күйде. Қазағымның ойарманы әр күйде. Екі көздің жанар әр күйде, қазағымның ойарманы әр күйде.
Tamaşa ән екен. Негізі ағамыздың 100-ге жуық туындысы бар екен. Солардың халық арасына кеңінен танылғаны 10-нан астам десек артық айтқандық емес шығар. Қателеспейтін шығармыз. Тарас, алда уақытта өзіңнің ән қоржыныңызға сол әндерді қосып жарыққа шығару жоспарыңызда жоқ па? Дауысыңызды көрсететін негізі бір керемет дүниелер екен. Осы 3-4 жыл бұрын бейбітжан кіші ұлы бір ән берген болатын маған жалпы. Бізде жалпы көп информация келіп жатады ғой, әндер жағы неде. Ол қазір сол жан сұрақ қойғанда ғана есіме түсіп отыр. Бір ана туралы ән берген болатын, жақсы керемет ән. Сондай бізде жалпы тың дүние іздеп жүреміз, жаңағы Қанатқали ағамыз айтқан сияқты. Тың дүниелерді ешкім айтпаған, жаңа бірінші орындаушысы болуға тырысып, сондай бір ойда жүрген бір 3-4 ән бар, жасалып жатқан бір 2-3 ән бар. Соның ішінде бар Қойдылы Қибаш ағамыздың әндері. Жалпы ол кісінің көп әндерін жаңа үлкен ұлы орындайды, біздің жаңа жастар мәдениет үйінде де қалада қазір көптеген концерттерге сұранысқа ие әндері бар, жақсы. Біздің жергілікті Ұлы Отан соғысына туралы арналған әндер де бар. Бір жақсы әндерін алып атсақ, неге жарыққа шығармасқа? Жергілікті композитордың әндерін, біздер жалпы сол жергілікті композитордың әндерін алуға тырысамыз. Уақыт еншісіндегі дүние. Иә. Қанат, сөзін бөлсем, ол кісінің жаңағы 100-ге жақ тәні бар дедіңіз. Оны енді мына қазір байқаулар ол кісінің атындағы жүріп жатыр. Мынау пандемияға байланысты байқау тоқтап қалған сияқты. Сол байқауға қатысып жүрген жас әншілер жаңағы әндерді орындалмаған әндерін жарыққа шығарып қала берді. Мына біздің өзіміздің филармониямыздың мәдениет үйлерінің әншілері сол әндерді жарыққа шығарып әлі де насихаттап беруге ол кісінің жаңағы қоржынындағы әндер көп орындалды. Сол бұрын шырқалмаған әндерді алып шықса байқауға қатысушылар, байқауға қатысушылар көбіне сондай әндерді алып шығады ғой. Сіздің пікіріңіз қандай? Көбіне танымал әндерге ұмтылатын сияқты. Мысалы, Ескендір ағамыздың байқауы болсын. Иә, негізі тың дүниесін алып шықса, ол кісі өзі ұмытып қалған әндері бар екен. Сол отырып-отырып бір кейбір әндерді өзі білмейді, ұмытып қалған. Сондайды айтқанда, "Ох, мына әнші" деп соған басшылық алып кеткен кездер болды. Енді әнші жарып тұрмаса да, мүмкін әншілер бұрын естілмеген әнді айтсам, балым, яғни ұпайым түсіп кетеді деп қорқатын шығар. Жоқ, одан емес. Мен мына талай байқауларға, байқауларда қазылар алқасында мүше болып қызмет атқарып жүрдім. Ескендір ағаның байқауында да көбіне мына қалай деп айтайын, көбіне сол жаңағы бір айтқан әнді конкурсқа келгендер бірінен соң бірі қайталап айтады. Ал негізінен жаңағы орындалмаған әнді орындаса ұтып кетеді. Ана қазылар алқасының мүшелері сол жаңа леппен, жаңа бұрын орындалмаған әндер орындалса, оларға балын өте жоғары көтеріп қоятын жағдайлары болады. Сондықтан жақсы. Жаңағы ізденіске. Қыннан түрен салуға қорықпау керек. Мынау қазір ноталары шығып жатыр. Көп әншілер осы күні оқу орнын, әншілік оқуды оқымайды, нота білмейді. Жаңағы радиодан, телевизиядан айтылған бір әндерді үйреніп алады да, жаңа наслух дейді, айта береді. Жаңағыдай нотасын тауып, ізденіп, жаңағы аранжировщик нәрлеушілерге беріп, сондай әндер шығарып жұмыстанса, әншілерге көп деген мүмкіндіктер бар қазір. Тың дүние көп қой. Тың дүниелерді шығаруға. Көрерменмен кері байланыс болсын. Хабарламаларды оқып отырайын. Қанатқали Қожақов ағамыз ұлы тұлға, ән көгінде самғап шарықтай беріңіз. Қасыңыздағы ініңіз Тараста осал емес, сіздей ағалардан үлгі алып жүрген әнші. Ақжайық телеарнасы үнемі Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармониясы ұжымымен бірге, бірлікте лайым солай болғай, игі тілекпен інілеріңіз Олжас дейді. Рахмет. Келіп түскен сұрақ та бар екен. Фонограмма жөнінде заңға көзқарастарыңыз қандай дейді? Фонограмма біздер жұмыс бастаған кезде кәсіби сахнада ол уақытта жаңағы фонограмма деген болған жоқ. Мына аппаратура деген болады,
колонка, бас гитара, гитара, барабан, сонун баарын сүйрүп, сахнага барлыгы табигый. 1 саат, 2 саат бурун концерттин алдына куруп, буну кийбир жерлери үзүлүп калып, микрофондор иштемей калып атат. Азыркы көрөрмен сондай күтө ала ма? Ондай деп. Бирок, азыркы техникага байланыштуу ушундай фонограмма менен мисалы үлкөн оркестрде мүмкүнчүлүк болмайт. Жаңа үлкен оркестрде сахнага чыгарып бир әнші екіншіге айтқызуға. Сондықтан жаңадай фонограмма жазып минус дейді оны, мына сүйемелдеуін аккомпанементін фонограммамен, ал енді дауысты жанды дауыспен айтқан ол енді қазіргі заманның ағымы деп ойлаймын. Кез келген жерде үлкен оркестр жоқ, соның ішінде біздің қалалар, облыстық деңгейдегі қалалар, аудандық қалаларда ондай мүмкіндік бола бермейді, сондықтан ол жақсы деп ойлаймын. Бірақ жаңағыдай жанды дауыс пен айту ол негізінен керек. Әнші болғасын ол жанды дауыс пен халықпен тікелей байланыста болу керек. Енді жаңағы шара қолданамыз деп атыр. Жаңағы фонограмманы плюспен айту, енді мынандай телевидение сияқты жерлерде, сосын үлкен сыртта болатын концерттерде фонограммада қажет болатын, жерлері болады. Но бірақ жаңағыдай сахнадан залда жаңағы көлемінде кәсіби аппарат барда, иә, аппарат жақсы мүмкіндік болса, мүмкіндігі бар, жақсы качествосы дейін алды. Акустика. Иә. Бар аппаратура бар жерде әрине негізінен жанды дауыспен айтып жаңағы заң қабылдаса да соны қолдайсыздар? Қолдаймыз, бірақ енді жаңағыдай шашал десе бас алатын да болмасын дегіміз келеді. Е, болды, дұрыс. Бұл пікіріңізге Тарас ініңіз де қосылатын сияқты. Қайырлы кеш Тұрар мырза дейді. Бүгінгі кеш қонағы Қанатқали ағамызға сұрақ. Осындай жасқа келіп формаңызды қалай ұстап жүрсіз? Осы қалыпта жүрудің сыры неде дейді? Бәрімізге сұрақ. Ортақ сауал болсын. Негізі біздің Нұрғали Нүсіпжанов ағамызды қараңызшы, 80-ге келіп сылқып тұр. Иә, жаңағы жас кеншек алып. Оның бәрі жаңағы өнердің арқасы деп ойлаймын. Себебі дейтін, өнер адамы жаңағы өзінің ойлегінен, жаңағы сахнадан орындайтын әндерінің мазмұны, соларды халыққа жеткізу мен жүргенде қартаюға уақыт жоқ деп ойлаймын. Но енді жаңағы дауыс сақтау, ол енді жаңағы әнші мектеп болу керек, әнші оқуын оқу керек әншінің. Жаңағы табиғи берген дауыс ол ұзаққа шыдамайды. Жаңағы мына Тарас оқыды, өнер мына әншілік арнайы мамандығын игерді, нотамен өлең айта алады. Жаңағы дауыс вокалда дауыс деген дауысты қояды. Сол қойылған дауыс ол дейтін көпке дейін мұқалмайды. Сол школымен, мектеппен, әншілік мектеппен айтқанда ол ұзаққа барады деп ойлаймын. Сондықтан көп жаңағы Нұрғали ағамыз сияқты әншілердің осындай ұзаққа шыдап жүрген Ермек ағамыз болды кезінде, Бибігүл апамыз қазір. Оның бәрі жаңағы әншілік мектептен өткен, ұстаздың алдынан өтіп жаңағы әншіліктің қыр-сырын меңгерген жағдайда ғана барып жетуге болады. Өте толыққанды жауап болды деп ойлаймын. Көп-көп рахмет. Тарас, дәл қазір караоке мен ән шырқайық. Жайықтың ұл қыздары деп аталады. Құрметті көрермендер, сіздер де қосылып отырыңыздар. Әннің мәтіні экрандарыңыздың төменгі жағында көрсетіледі. Жайықтың ұл қызы. Тайпақтың ұл қызын айтып шыққан ән негізі басында. Тайпақтықтар көріп отырса, ол кісілер сөзін бәрі біледі. Өмірдің ашқан есігін, жайығым алтын бесігін. Жүректе әркез сақталған, мәңгілік сенің есімің. Жайықтың жағасынай, кең байтақ даласынай,
Çarpırgan karmazaday Aspanın şulduzunday Köktemge kaskaldaktay Jayıp tonol kızınay Jayıkta ösken adamı Senin men bakı tabamı Түлеткен өзің біздерді Өрені етіп заманның Жайықтың жағасынай Кен байтақ таласынай Құлпырған қырмызыдай Аспанның жұлдызындай Көктемгі қызғалдақтай Жайып тұң ол қызына Тамаша сенің Aymağın Kol açtı kenge Jayğanı Jayığım Menim Mekenim Aynaldım Senin aynalına Jayıqtın Jağasınay Ken baytaq Talasınay Құлпырған қырмызыдай Аспанның жұлдызындай Көктемгі қызғалдақтай Жайықтың ол қызын Жайықтың жағасынай Кең байтақ таласынай Құлпырған қырмызыдай Аспанның жұлдызындай Көктемгі қызғалдақтай Жайықтың ол қызынай Көктемгі қызғалдақтай Тайпақтың ол қызынай Мынау түп нұсқасы жаңа тайпақтың ол қызынай деген Бәрекелді Гимні сол жердің қазір Бізге берілген уақыт аяқтала келіпті Bir xabarlamanı oqıyıp ketin. Qanat Gali ağamız ben Tarastın şebirlikleri joğarı, kasibi öner iyeleri, şağırmaşılıq yolda sätlilik tilemin. Qubaydolla ağay biraz vaqt Bөрлі ауданы мәдени демалу орталығында da қызмет атқарып, başшылықта da болды. Бөрлі ауданы мәдениетінде ағайдың атқарған еңбектері еленіп, әлі күнге айтылып келеді. Адамдығы мен адалдығы басым Qubaydolla ağamızға şağırmaşılıq табыс тілеймін. Абдул дейді сондай-ақ бүгінгі кештің Қонақтары керемет дауыс иелері Қанат Қали ағамыз бен Тарас ағама өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Еліміздің өнерін бойтымар етіп, шарықтатып, шырқап жүре берсін. Өнердегі інілер, інісі Айбек Тұрарбеков сондай-ақ әншілерге сәттілік тілеймін дейді. Бүгін сіздерге көптеген жақсы тілектер айтылды. Сол тілектерге біз де қосыламыз. Қысқа-қысқа тыңдармандарыңызға алғыс айтып жіберсеңіз болады. Қобайдол ағамыздың шығармашылығы Kalam ustala versin. Elde ender dünyaya getirsin degimiz gelet. Ağam mağan bir ən berim degen el bere almay jür. Tikeli eterde sırap alıngız. Sonday jağdaylar jas änşiler de ağamızdın önerin nasihattay versin. Tek qana Qubaydol ağamız emes bükül Jayıq öngörinin kompozitorların änderin osunday bizler nasihattap jürmiz. Elde nasihattaymız dep oylaymız. Енді бізге жалпы сырттан көп мағлұмат алып керек емес. Жергілікті өнерде қолпаштау біздің көрермендерімізге байланысты, жергілікті адамдарға байланысты. Сондықтан Қубайдолла Хибашев ағамыздың әндерін болсын, жалпы жергілікті композитордың әндерін дәріптеу, жалпы соған атсалысуға баршаңыз шақырам. Сондай әндерді тыңдап жүрсеңіз, жергілікті композиторларды ұлықтап жүрсеңіз, жалпы жақсы тың дүниелер өзіміздің жерге арналған тың дүниелер әлі талай шығады ғой деп ойлаймын. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні аға буынды ағалап жүрейік.
өзімізде барды бағалап жүрейік. Құрметті телекөрермендер, бізге берілген эфир уақыты осымен аяқтала келді. Келесі кездескенше аман сау болайық.